Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілеймін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – біздің галактика, басқа галактикаларының ашылуы – квазарлар. Бұл тақырыпқа негізделген сабақ мақсаты, яғни сіздердің білетіндеріңіз галактика түрлері және біздің галактикамыздың құрылымы, ал мен келетіндеріңіз басқа галактикалардың ашылуы және квазарлар туралы мәліметтермен танысу. Аспандағы жұлдыздардың барлығы спираль түріндегі құш жолы жұлдызды жүйесін құрайды. Біздің галактиканың ортасында қара құрдым бар, ал оның айналасында төрт тармақ жұлдыз шоғырлары созылып жатыр. Жұлдызаралық қашықтық кеңістік шаңмен, газбен және қараңғы материямен толтырылған. Жұлдызды аспанның солтүстік жарты шарындағы жай көзбен көрінетін барлық объектілер аспан денелерінің бір тұтас жүйесін, яғни галактиканы құрайды. Галактика грек тілінен аударғанда сүтті деген мағына білдіреді. Біздің галактиканың диаметрі, яғни құш жолы жазықтығының бойымен 100 мың жарық жылына созылады. Ал күн жүйесінен перпендикуляр бағытта шамамен 1000 жарық жылына тең қашықтыққа созылған. Галактика массасы 200 миллиард күн массасына тең деп бағаланады. Тозаң мен газдарға байланысты шамамен 2^10 дәрежесі жұлдызды ғана бақылауға болады. Яғни жұлдыздардың саны 200 миллиардқа жуық. Олар галактиканың жалпы массасының 98% құрайды. Қалған 2% газ мен тозаң түріндегі жұлдызаралық заттар құрайды. Күн жүйесі галактика центрінің маңында секундына 250 км жылдамдықпен, яғни шамамен 200 миллион жыл ішінде толық бір айналым жасайды. Галактика эволюциясының алғашқы кезеңдерінде пайда болған нысандар, жасы 12 миллиард жылдан асатын шар тәріздес жұлдыздар шоғыры галоны құрайды. Ал осы галоның жасы галактика жасы ретінде қабылданады. Біздің галактикамыз өзі сияқты 40 галактикадан тұратын жергілікті топқа кіреді. Олардың ішіндегі ең ірілері біздің галактикамыз, яғни құш жолы. Және одан ірілеу әрі тіпті қараңғыда құралсыз көруге болатын Андромеда тұмандығы болып саналады. Галактика екі негізгі ішкі жүйеден гало және жұлдызды дискіден тұрады. Гало центрінде заттардың тығыздығы жоғары, ал центрден алыстағанда төмендейді. Галактиканың центрінен бірнеше мың жарық жылы қашықтықтағы гало центріндегі ең тығыз орта балдж деп аталады. Оның ішінде ядро орналасқан. Диск ішіндегі жұлдыздар галактика центрінің маңында оны айнала шеңбер траектория бойымен қозғалады. Ал жұлдыздық дискіде спираль бойымен созылған тармақтар арасында күн орналасқан. Ол галактика ядросынан 8 килопарсек, шамамен 28 мың жарық жылы қашықтықта орналасқан. Күн орналасқан аймақта жұлдызаралық заттар өте көп, олар жарықты жұтады. Ал ядрода жұлдыздар өте көп шоғырланған. Әрбір көп парсекте мыңдаған жұлдыз бар. Ал енді балалар, парсек дегеніміз, ол астрономияда қолданылатын үлкен қашықтықтың өлшем бірлігі. Парсек сөзі паралакс және секунд сөздерінің алғашқы үш әріптерінен шыққан. Парсек объектіге дейінгі арақашықтық болып табылады. Жылдық паралакс бір бұрыштық секундқа тең. Яғни бір парсек дегеніміз 3,126 жарық жылына тең. Немесе 206265 астрономиялық бірлікке тең екен. Сондай-ақ 3^10 дәрежесі километр, немесе 3^10 дәрежесі метрге тең екен. 100 жыл бұрын біздің галактика ғана белгілі болды. Қазір ғарышта 20 галактиканың жергілікті шоғырын және 10 миллиардқа жуық галактиканы білеміз. Олар бұрын топтасып орналасқан. Қазір жан жаққа таралып бір-бірінен алшақтап барады. Мысалы, Андромеда галактикасын алайық. Андромеда шоғыр жұлдыз бағытындағы шиыршықты жұлдыздар жүйесінен тұрады. Жер шарынан 2 миллион 500 мың жарық жылы қашықтықта орналасқан, ал диаметрі 200 мың жарық жылы шамасындай. 2003 жылғы зерттеулерде ақ, көк түсті және жаңа жұлдыздардың пайда болғанын және ортасы көне суық жұлдыздардан тұратынын анықтады. Ал енді екінші қызықты галактикалар –
Ол NGS 5194 және NGS 5195 қос галактикасы. Бұл галактикаларды француз астрономы Пьер Франсуа Андре Мишен 1781 жылы ашты. Және бұл галактикалар 7 қарақшы шоқжұлдызында орналасқан. Тағы бір галактика туралы айтатын болсақ, ол Цвики бір галактикасы. Ол галактика ергежейлі, бұрыс пішінді және өте жас галактика болып табылады. Осы галактиканы зерттеуге үлесін қосқан британ астрономы Уильям Гершель 1785 жылы күннің галактикадағы орнын анықтауға тырысты. Ол 1795 жылы NGS 1514 планетарлық тұмандығын бақылап, оның ортасында тұманды затпен қоршылған жалғыз жұлдызды байқады. Сондай ақ француз астрономы Шарль Мессие де галактикадағы тұмандықтарды зерттеді. Яғни Уильям Гершель тұмандықтар туралы толық зерттеді. Ал 18 ғасырдың соңында Шарль Мессие 109 жарық тұмандықтан тұратын каталог құрастырды. 19 ғасырдың ортасында Джон Гершель тағы 5000 тұманды нысанды ашты. Ол тұмандықтар құс жолы жүйесіне ұқсас, алыс жұлдыздық жүйелер болуы мүмкін деп болжады. Осы тұмандықтардың табиғаты туралы пікірталастар каталог, яғни тізім жарияланған сәттен бастап анықталып, 1924 жылға дейін жалғасты. Осы газды тұмандықтардың түсі және пішіні әртүрлі болады. Мысалы, шаян тұмандығын алып қарастырайық. Ол ең жақсы зерттелген жарылған жұлдыздардың бөліктері болып табылады екен. Тұмандықтар секілді галактикада пішініне қарай әртүрлі болады. Мысалы, линза тәрізді галактика. Ол нақты спиральді өрнек болмағанымен, құрылымы бойынша спиральді галактикадан айырмашылығы жоқ галактика. Ал эллипстік галактика – дисклі құрамдас бөлік жоқ, немесе ондағы жұлдыздар шоғылы әлсіз галактика болып табылады. Үшінші спиральді галактика – спиральді тармақтар бар галактика екен, ал төртінші дұрыс емес галактика туралы айтатын болсақ, оларға түйдіктелген құрылым тән. Оларда жұлдыз аралық газдар өте көп, галактика массасының 50% құрайды. Әлемдегі галактикалардың көпшілігі өзара тартылыс күшімен байланысқан, ондағы галактикалардан тұратын топтарға жинақталған. Осы топтарда ең ірі басым галактика болады. Ол өзіне көрші ұсақ галактика мен жұлдыздық газдарды тартады екен. Ал балалар ғалымдар осы галактиканы зерттеу кезінде 1963 жылы квазарларға назарларын аударған. Квазарлар бұл квази жұлдыздық сәуле көзі болып табылады екен. Сонымен қатар ғылымда квазарларды энергетикалық қаныққан денелер деп атайды, және өте үлкен жылдамдықпен өзінен энергия шығарады екен. Мысалы, күннің энергия шығаруы мен квазардың энергия шығаруын салыстыратын болсақ, күн 10 миллион жылда шығаратын энергияны квазар 1 минутта шығарады екен. Сондай ақ квазарлар жарық күші галактикалардан 100 есе артық аспан денелері болып табылады. Және жалтырауы бірнеше аптада периодты өзгеріп тұрады. Сонымен қатар зерттеу кезінде спектрдің қанық қызыл түсті болуы олардың бізден өте үлкен жылдамдықпен кері қарай қозғалып бара жатқанын түсіндіреді екен. Осы зерттеулердің нәтижесінде ғалымдар квазарларды жаңа түзілген галактикалар ядросы болуы мүмкін деген болжам айтты. Яғни галактикадағы ең жарық астрономиялық объекттің түрі квазар екен. Олар галактика үшін көп деген энергияны жұмсайды. Жерден үлкен қашықтықта орналасуына қарамастан, жақын жұлдыздарға қарағанда өте жарық болады. Және бізге жарық боп көрінеді. Ал анықтама бойынша квазар галактиканың белсенді ядросы деп айттық. Мұнда галактикадағы үлкен энергияларды босататын процестер жүреді. Терминнің өзі жұлдызды радио көзі дегенді білдіреді. Бұл электромагниттік сәулеленуден және айтарлықтай қызыл ауытқумен байланысты, себебі бұл объектлер ғаламның шеттерінде орналасқан деп саналды. Жер мен квазарлардың ара қашықтығы 10 миллиард жарық жылы болып келеді. Ал жерге жеткен квазар жарықтары олар пайда болғанда жіберілген. Бастапқыда барлық жалған жұлдыздар радио сәулелену қуатты көзі болып
болған деп болжанған. Бірақ 2004 жылғы зерттеу бойынша олардың тек 10% ғана сәулелер жібереді екен. Міне, мына суреттерден көріп отырғанымызды квазарлар жарық болып көрінеді. Егер квазардың радиациясы қызылға айналса, онда бұл оның жерден үлкен жылдамдықпен алыстап бара жатқанын білдіреді екен. Қызару неғұрлым көп болса, бізден алшақтау квазармен оның жылдамдығы артады екен. Квазарлардың барлық түрлері өте жоғары жылдамдықпен қозғалады. Бұл өз кезегінде шексіз өзгереді. Квазардың қозғалу жылдамдығы 240 мың километр секундына деңгейіне жететіндігі дәлелденді. Және бұл жарық жылдамдығының 80% құрайды екен. Квазар бұл квазарда ең үлкен инфрақызыл сәуле бар. Бүгін біз сабақта галактика түрлерімен және квазармен тұмандықтармен таныстық. Мына тапсырмада галактика түрлері және олардың анықтамасы берілген. Бірінші деңгейлі тапсырма. Сәйкестендіру арқылы орындаймыз. Мысалға, дұрыс емес галактиканы алатын болсақ, оның анықтамасына қарай бағытталған сызықшаны қойып орындаймыз. Ал екінші деңгейлі тапсырмада есептің шартын жазып, яғни берілгенін жазып, қолданылатын формуланы анықтаймыз. Бұл жерде қашықтық беріліп тұр, жарық жылдамдығы, ол тұрақты шама, осы шамалар арқылы уақытты тауып, біз жылды анықтайды екенбіз. Үшінші деңгейлі тапсырма, ол астрофизиктер квазардың қандай моделін ұсынды дейді. Ақпаратты кластер түрінде жүйелеп, жазыңыздар. Оқулық қосымша ақпаратты қолданып орындайсыңдар. Демек, балалар, бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді таразылап, кері байланыс жасау үшін мана чемадан ерттартқыш қоқыс себеті үшеуін қолданамыз. Өздеріңе керекті алған мәліметтерді барлығын чемаданға саламыз. Ал сараптап, керек емесін сараптап алып, оны еттартқышқа саламыз. Ал мүлдем керек емес деген мәліметті қоқыс себетіне саламыз. Үйге берілетін тапсырма, яғни оқу тапсырмасы 294-ші беттегі бірінші тапсырма және 298-ші беттегі шығармашылық тапсырманы орындап келеміз. Сабағы аяқталды. Аман есен жүздескенше сау болыңдар.